Қаржы нарығы қалай реттеледі? Биржа ойыншыларын кім қадағалайды? Хабарымыздың кезекті шығарылымында осы сауалдарға жауап аламыз. Армысыздар, эфирде қаржы алаңы бағдарламасы, және мен Қайарбек Жайлыбекұлы. Hello, Ms. Galant. Hi. Nice to meet you. Same here. And welcome to our capital city. Thank you very much. We are going to discuss. Сәлеметсіз бе, Мисс Галант? Сізбен танысқаныма қуаныштымын. Біздің елордамызға қош келдіңіз. Our country in Kazakhstan. Біз Қазақстанда биржа бағдарламасын жүзеге асырудағы жетістіктер мен проблемаларды талқылайтын боламыз. Сіз біздің елге жақында келгеніңізді білеміз. Capital city, where come from and what is expertise? Қай жерден және АХСО-ға қандай тәжірибе алып келдіңіз? Yes, well, thank you very much. So I'm from Quebec, Canada. Я, жақсы, рахмет. Мен Канаданың Квебек қаласынан келдім. Жалпы қаржы саласында 30 жылдық тәжірибем бар. Мен өз елімде деривативті құралдарға қатысты білікті сараптама жасаумен шұғылдандым. Brokerage firm, derivative back offices. And I basically crossed over. Негізінен 2000-шы жылдардың басындағы ережелерге жүгініп, брокерлік фирманың деривативті бэк кеңсесінде жұмыс істедім. Surveillance, both at the Montreal Exchange Regulatory Division, as well as at the Autorité des marchés financiers in Quebec. Монреал қаласының кеңсесінде нормативтік нарықтық қадағалау департаментінің арт-директоры мен нарықтық сараптау және қорғау аға кеңесшісі ретінде қызмет еттім. And national level. And so basically, long story short, I bring Сонымен қоса кеңселік операцияларды, Канададағы капитал нарықтарын қадағалау сынды салаларда мол тәжірибем бар. supervision and oversight of capital markets in Canada. Well, what does you rule the head of AFSA? Ал сіздің капитал нарықтары бөлімшесінің басшысы ретіндегі рөліңіз қандай? Well, essentially, my role here is basically heading the capital markets division, which Мұндағы менің рөлім негізінен іс жүзінде AFSA-дің нормативтік кеңсесінің бір бөлігі болып табылатын капитал нарықтары бөлімінің жұмысын қадағалау. supervision of the Astana International Exchange. Әрі Астана халықаралық қаржы орталығы биржасының жұмысын қадағалауды жүзеге асыратын қауымдасқан команданы басқару. Clearing and settlement. Біз негізінен сауда-саттық сауаттылығы мен есеп айырысудан бастап нарықтағы барлық қызметтерді қарастырамыз. Ал негізінде мен өз командаммен AFSA-дің басқа бөлімшелеріне көмектесіп, әріптестеріме нарық қызметі туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырамын. Of certain actions in the market. We also Сонымен бірге нарықтық сарапшыларды дайындаймыз. that's applicable as well. What does Дәл қазір нарықты бақылау саласында қандай қызметтерді атқарасыз? Right now, so essentially, the way the regulation is drafted. Нарықты реттеу ережелерінің жобасы бойынша біздің команда Астана халықаралық қаржы орталығы бекіткен нарықтық институттарын қадағалау мәселесіне жауапты болып табылады. And basically, they constitute the market infrastructure that actually supports the development of capital markets within the IIFC territory. And essentially, for Атап айтқанда, Астана халықаралық қаржы орталығы аумағындағы капитал нарықтарын дамыту, Астана халықаралық қаржы орталығы және AFSA шетелдік юрисдикция шегінде қаржылық қызметтерді ұсыну, нарық инфрақұрылымын реттеу және субъектілерде қандай да басқа бір мәселелер туындайтын болса, біздің топ сол жергілікті юрисдикциясындағы барлық реттеу бастамалары туралы хабардар болуға міндетті. where we would recognize such entities, my team would be responsible to stay abreast of all regulation initiatives in that home jurisdiction.
AFSA көп жақты түсіністік туралы меморандумына қол қойған. There would be some issues with what we're seeing in terms of financial services that are offered in our territory. My team would actually reach out to other jurisdictions to settle that issue. Сондықтан осы меморандумға барлық қол қойған тараптардың ынтымақтастығы мен ақпарат алмасуын қолдайтынын мойындаймыз. Which is a multilateral memorandum of understanding. And this MMOU actually encourages the cooperation and exchange of information. Сондықтан менің тобым басқа реттегіштерден кез келген түрдегі нарықтық қызметті жақсырақ түсінуге көмектесетініне сенімдіміз. Other regulators to better understand the market activities that they are looking at. I'm interested, please, could you tell me? Өте қызық екен. Қадағалау туралы айта аласыз ба? Бұл бақылауға не жатады? Well, actually, the supervision can be divided in two parts. So we do off-site supervision as well as on-site supervision. Іс жүзінде қадағалауды екіге бөлуге болады. Мәселен, біз қашықтықтан бақылаумен қатар жұмыс орындарындағы бақылауды да орындаймыз. Receiving, reviewing and approving any type of Сонымен қашықтықтан бақылауды сипаттаудан бастайын. Менің тобым мен айтқан бекітілген нарықтық институттарына қатысты кез келген бизнес ережелерін қарап, мақұлдауға жауап береді. Және біздің контекстіміздегі кез келген түрі бойынша біз Астана халықаралық биржасын бақылаймыз. Астана халықаралық биржасының барлық процедураларын листинг процестеріне қатысты қадағалаймыз. Бұл эмитент проспектілерін мақұлдауды, сондай-ақ өнімді ресми тізімге енгізуді және өнімді саудаға шығаруды талап етеді. Біз олардың ережелеріне, олардың бизнес бастамаларына, жаңа өнімдерін шығаруға қатысты маңызды өзгерістерді мақұлдаймыз. And we actually do that through frequent communication with. Біз іс жүзінде бұл реттеуші және сәйкестендіруші RNC деп атайтын өзін-өзі реттейтін ұйымдардың биржаларымен жиі байланыс жасау арқылы жасаймыз. Қашықтықтан бақылау кезінде біз ақпаратты жіберуді сұраймыз. Оның аясында RNC жүйесін қолданамыз. We would go through their RNC. We also focus on an off-site supervision aspect. Күнделікті нарықтық қадағалау бар. Олар биржада болып жатқан нарықты белсендетеді. Ал негізінде нақты уақыт барысында нарықты қадағалау жүргізіледі. Сондай-ақ барлық нарық қызметінің олардың саудадан кейінгі талдау өтеді. Ақыр соңында біз олардың жеке саясаттары мен процедураларын қолданатындығына көз жеткізу үшін биржалық мекенжайларына барып, белгілі бір сәйкессіздіктерді анықтаған жағдайда оларға түзетуге кеңес береміз. And eventually we do go on site in the exchange premises to make sure that they apply their own policies and procedures. And in the case where Ақыр соңында біз олардың жеке саясаттары мен процедураларын қолданатындығына көз жеткізу үшін биржалық мекенжайларына барып, белгілі бір сәйкессіздіктерді анықтаған жағдайда оларға түзетуге кеңес береміз. Well, next question, who supervises and Келесі сұрақ, биржаны және оның қатысушыларын кім қадағалап бақылап отырады? Well, and that's a good question. So essentially the participants of the exchange, so the frontline monitoring. Жақсы сұрақ. Сонымен биржаға қатысушыларды алдыңғы қатарлы бақылау және қадағалау мен алдында айтқан RNC-дің міндеті. Make sure that all the participants Сондықтан барлық қатысушылар листингке де, сауда-саттық ережелеріне де сәйкес келетіндігіне көз жеткізуі керек. Сонымен қатар олар өздерінің саясаттары мен процедураларына ие. Егер олар өз қатысушыларымен мәселелер туындаған жағдайда немесе олар сәйкес келмей, келіспеушілік болса, олардың қадағалау жүйесіндегі кейбір ескертулерді тудыратын сауда қызметімен байланысты мәселелер туындауы мүмкін. Олар өздерінің өкілеттіктерін қолдану керек. Алайда биржаның тек өз мүшелеріне қатысты билігі бар. Сауда-саттық тұрғысынан кейде бұл өкілеттіктер sometimes these powers cannot be applied to people who are actually trading, and sometimes that may include clients of participants. So in terms of potential іс жүзінде сауда жасайтын кейде оған қатысушылардың клиенттер қатарына кіретін адамдарға қолданыла алмайды.
Сондықтан әлеуетті заңсыз инсайдерлік сауда әлеуетті нарықтық айла немесе сәйкестендіру тұрғысынан алғанда, осындай жағдайлар AFSA-дегі менің тобыммен қарастырылады. Ал мұндай жағдайларда біз AFSA-де мәселені әрі қарай тергеу мен сараптама жұмыстарын жүргізіп, барлығы сәйкес келетініне көз жеткізу үшін биржаның барлық қатысушылары өкілеттіліктерін, сондай-ақ өз клиенттерін Астана қаржы орталығының ережелеріне сай екендігіне көз жеткіземіз. I don't understand. Where do capital markets fit into? Түсінбедім, сонда капитал нарықтары Астана халықаралық қаржы орталығына қалай сәйкес келеді? Well, actually, the capital markets is part of the five. Капитал нарықтары Астана қаржы орталығының 5 стратегиялық бағыттарының бірі. They want to develop. Олар негізінен сауда-саттықтың басталуына және халықаралық инвесторлармен нарықтың негізгі ойыншыларын тартуға және аймақтағы нарықтың негізгі ойыншыларын тартуға мүмкіндік беретін аймақтық алаңға айналуға дайын болғандықтан, олар осы нарық пен биржаны дамытады. Market players, and to do that, the exchange needs to ensure that their business. Нарық бизнесінің дамуы халықаралық стандарттарға сәйкес келеді. Сонымен бірге, бұл ереже әділ және ашық екеніне көз жеткізе аласыз. Бұл жерде AFSA биржаны бақылайды және осы элементтердің бәрі ескерілгеніне көз жеткізеді. Are taken into consideration. And the main goal is to maintain market integrity. Негізгі мақсат нарықтың тұтастығын және клиенттердің нарыққа деген сенімін сақтау. Бұған бизнесті дамытудың жақсы жоспарын құру арқылы қол жеткізуге болады. Сонымен бірге барлық қатысушыларды кәсіби және әділетті түрде реттеу қажет. Fair regulation of all the participants. So it's directly in line with the strategic views of the AI. Сондықтан бұл Астана қаржы орталығының стратегиялық көзқарастарына тікелей сәйкес келіп, осы елге халықаралық инвесторларды тартып, капитал нарықтарының өсуіне ықпал етеді. What is the AFSA and what is the AFSA деген не және AFC деген не? Well, the AIFC is essentially the International Financial Center as a whole. Ал AIFC дегеніміз халықаралық қаржы орталығы. Which is the Financial Services Authority. AFSA бұл Астана қаржы орталығы аумағындағы қаржылық қызмет органы болып табылады. All the market infrastructure are maintained and essentially creating a safe. Ол шын мәнінде фирмаларға беретін және қадағалау жауапкершілігі бар барлық нарықтық инфрақұрылымдарды сақтайды және оның мақсаты қауіпсіз және сенімді капитал нарығын құру болып табылады. Can we cut that? Sorry. So essentially, the AIFC is creating a financial. Сондықтан Астана қаржы орталығы қаржылық қызметтер ұсынатын орталық ашады. Ал AFSA ол халықаралық стандарттар мен қағидаттарын ұстана және капитал нарықтары қауіпсіз болып табылатынына көз жеткізіп, және ол халықаралық ойыншыларды тартуда өз үлесін қосады. Where it will attract international players. How will you qualify the current? Қазақстандағы қазіргі капитал нарықтарын қалай бағалайсыз? Well, I've only arrived in Kazakhstan at the end of May, and I've started in my functions at AFSA in the beginning of June. Мен Қазақстанға тек мамыр айының соңында келдім. Мен өз функцияларыма маусым айының басында қол қойдым. Бірақ мен Қазақстанда капиталдың нарығын құруға көп күш жұмсалып жатқандығын сеніммен айта аламын. AFSA биржасы мен Астана қаржы орталығы қауіпсіз жолмен өсуіне керемет көп күш жұмсалып жүргені мені қатты қуантады. Сонымен мен осында 2 ай ғана жұмыс істеп келем. Соған қарамастан жұмысымызды жүйелі ету үшін бар күш жігерімізді жұмсап жатырмыз. Биржа 2018 жылдың қаңтар айынан бастап жұмыс істейді. Осыған орай бизнесті дамыту сияқты жаңа ережені түзетуге және енгізуге деген мақсат бар. A great project within Kazakhstan. So I've been here for 2 months, and but already I see all these efforts, and it's on a good path. The exchange has only been. Қазақстан нарыққа бейімделуді өте жақсы өтіп жатыр. Сондықтан мен бұл керемет жобаның қатысушысы болғанына өте қуаныштымын және ризамын. Мен биржаның басқа елдер биржасымен ұқсастығы туралы айтқан болатынмын.
Осы бағытта халықаралық сарапшы ретінде басқа елдердегі дамуына қарап, Қазақстан әлеуетін бағалай аламын. Quite nice. So I'm quite happy and grateful to be part of this great project. How similar stock exchange or authority which you working? Екі елдің биржалары қаншалықты ұқсас? Сіз маман ретінде қазақстандық биржа әлеуетіне қандай баға берер едіңіз? Potential of Kazakhstan in this direction, area or sphere? Well, from what I can see from these past 2 months past at AFSA, I think that Осы 2 айдың ішінде менің байқағаным, менің ойымша, Қазақстан қазірдің өзінде әлемнің озық биржаларымен жақсы бағаланады. regulatory frameworks that are in line with international standards. Менің ойымша, Қазақстанға қазірдің өзінде әлемнің озық биржалары жоғары баға берген. Ол халықаралық стандарттарға сәйкес келетін нормативті құқықтық базаны жүзеге асыруда. Мәселен, Канадада үлкен акциялар нарығы бар. Бізде тізімделген туынды құралдармен алмасу бар. Мен оларды Қазақстанмен ұқсас деп санаймын. Сонымен бизнестің дамуындағы өзін-өзі реттеу қызметі құрылымы Similar. So in terms of structure, in terms of self-regulatory activities, in business development, so as the exchange to be very eager to create products and launch products that are actually relevant. тұрғысынан биржа кеңейтілген нарыққа шынымен сәйкес келетін өнімдерді шығаруға дайын. Қазіргі уақытта мен әлі бағалау процедурасында тұрмын, және ол туралы сәл көбірек білгім келеді. Және жұмысымды бұл саламен байланыстырғым келеді. Бұл негізінен Қазақстанның капитал нарығы қалай жұмыс істейтінін және адамдардың шын мәнінде қандай мәселелері бар екендігін түсіну үшін керек. Мен мұнда қауіпсіз орта құрып, AFSA, Астана қаржы орталығы және биржамен бірлесіп жұмыс істеп, тәжірибе қосып, негіз қалуға көмектесе аламын деп ойлаймын. And work together with AIFC, AFSA, and the exchange in building a safe environment. Okay. What are three or more things? Жарайды, қаржылық қызмет саласында қандай 3 немесе одан да көп нәрсені жақсартқыңыз келеді? 3-ін ғана айтып өтсеңіз. Only 3. Well, for sure, communications. I advocate that there is no such thing as over-communicating. So, Ең бастысы ол коммуникация. Сондықтан ішкі тұрғыда өнеркәсіппен үлкен түсіністікке қол жеткізуді қамтамасыз ететін байланыс. Бұл менің көріп отырғанымды жақсарту емес, бірақ Астана қаржы орталығы AFSA шеңберіндегі жұмысты жалғастыруға шақырамын деп ойлаймын. Тәжірибе мен білімді бөлісуге деген үлкен құлшыныс бар. there is a great urge to share expertise and knowledge. And I've already been in those type of activities within AFSA, with the exchange. Мен AFSA шеңберіндегі биржа іс-шараларымен айналыстым. Менің ойымша, адамдар өз білімін, сонымен бірге командалық жұмысын жүзеге асыруы жақсы нәрсе деп ойлаймын. Және сіз оны Канадада болсын, немесе халықаралық деңгейде болсын, басқа ұйымдардағы тәжірибемен білесіз. Менің ойымша, бәріміз бірге жұмыс жасауымыз керек. Өйткені командалық жұмыс үлкен нәтижеге жетудің ең жақсы тәсілі деп ойлаймын. I advocate that we should be looking at a horizontal and all work together because as a team, I think that's the best way to achieve great results. Also, how does stock exchange in our Сонымен біздің елдегі қор биржасы қалай қызмет етуде? Және халықаралық стандарттарға сай келе ме? Well, for now, basically, this is part of AFSA's role when the IIX as an exchange actually want... Әзірге бұл біздің сату рөліміздің бір бөлігі, өйткені ол биржада әрекет етеді және іскери ережелерін енгізгісі келеді немесе нарықтың жаңа сегментін құрғысы келеді. Сондықтан AFSA принциптерін білгендіктен Астана қаржы орталығы осы жобаларда мақұлдауға қатысады. Сондықтан мен халықаралық стандарттардан озық болуды және біздің сарапшылармен салыстыра білуді сұраймын. Биржадан не талап етіледі, не халықаралық стандарттарға сәйкес келеді? Requested from the exchange and making sure that that is in line with international standards. So the IIX as it stands for sure adheres to international standards, and in their business development
also needs to be. Сонымен AX халықаралық стандарттарға сай келеді және олардың бизнесін дамыту үшін нарық мақсатына құлақ асып, оның дамуын ел ішінде қалағанымызға сәйкес келтіретініне көз жеткізіп тұрып өседі. Бірақ реттеу жағы әрдайым маңызды, өйткені халықаралық инвесторларды тарту және биржаның өсуі мен өтімділігі және көлемін тарта алу үшін адамдар оған сенімді болуы керек. Нарық жағдайындағы қауіпсіз және сенімді орта болуы керек. Мен шын жүректен Астана халықаралық қаржы орталығы және AFSA осы талаптарға сай деп сенемін. Safe and sound environment of the context of the market, and I sincerely think that the AIFC and AFSA are achieving that. Next question about world practice. How is the situation? Әлемдік тәжірибе туралы не деуге болады? Әлемдегі қор биржасының жағдайы туралы айтсаңыз. Well, internationally speaking, and I think, globally, regulators are, I guess, confronted with innovation. Халықаралық деңгей туралы айтсақ, жаһандық реттеушілер инновациямен ұштастырылып қызмет етуде. Сондықтан барлық финтек ұйымдар негізінен киберқауіпсіздікке қатысты болып табылатын криптографиялық валюта, роботтық кеңес беру, капитал нарығына электроника өз жолын алып дамып келеді. Сондықтан бұл жаһандық деңгейде барлық реттеушілер бірлесіп жұмыс істеуі және капитал нарықтарын жаһандық деңгейде қорғауға мүмкіндік беретін халықаралық стандарттарды анықтауы қажет. That will safeguard the capital markets on a global basis. So anybody who is actually trying to develop. Дамуға тырысатын кез келген адамға әртүрлі қиындықтар туындайды. Мысалы, бизнесті бастасаңыз, сонымен бірге барлық жетілдірілген юрисдикциялар болуы мүмкін. Барлық мәселелерді біліп, тәуекелдің кез келген түріне қарсы тұру үшін реттеу құруыңыз керек. Мен жаһандық сараптаманың кейбір принциптерін оқып және соның негізінде жатқан мәселелерді түсінуге қабілетті болып табылатын адамдардың проблемалары бар екенін түсінеміз. I guess the global expertise and being able to read maybe some principles and understand the underlying issues is important and to share within the IIFC. Астана халықаралық қаржы орталығы аумағында тәуекел жасауға болады және де тәуекелден туындайтын мәселелерді азайту жолдары да бар. Сонымен мен білетін жаһандық реттеушілер уақыт өте келе реактивті емес, белсенді бола бастады деп ойлаймын. Бірақ бұл мәдениеттегі маңызды өзгеріс, сондықтан оны ұстану қызықты болу керек. But it's a major shift in culture. So it should be interesting to follow. How do you think how the possible? Сіз қалай ойлайсыз, халықаралық қаржы орталығының қандай мүмкіндіктері бар? Well, the possibilities are endless, and as long as the people stay enthusiastic. Мүмкіндіктер шексіз. Адамдарда жұмысқа деген құлшыныс болған кезде бір-бірімен жұмыс жасай және менің ойымша жалпы көзқарастар бар және біз бәріміз бір бағытта жұмыс істейміз. And that we all work in the same direction. Сонымен бірге сенімді және қауіпсіз нормативті құқықтық базада мағынасы бар бизнесті дамыту арасында жақсы тепе-теңдік бар деп ойлаймын. And secure regulatory framework, and that is always. Және оған қол жеткізу үшін қол жеткізу қиын, бірақ мен қайталайын, мен мұнда тек 2 ай болдым, бірақ мен көрген адамдар өте ынталы және орталықты алға шығаруға дайын адамдар және олар көп екенін білемін. To bring the center forward and make it evolve and grow. What country can be an example of that? Осы саланы дамыту бойынша қай ел мысал бола алады? For example, Canada. Yeah, well, and in Canada, well, essentially, Canada is a well-established and mature market. Негізінен Канада жақсы қалыптасқан және жетілген нарық. Біз артқа шегініп бұрынғы кезеңдерді еске алсақ, Канадада 90-шы жылдардың басында биржалар көп болды. Екі жақты тізімдер Монреаль, Торонто. Dual listings, Montreal, Toronto. Then in the 2000s, the markets kind of consolidated.
Кейін 2000 жылы шоғырландырылған нарықтардың кез келген түрі сияқты Торонто меншікті капитал мен қарыздар бойынша шеберлік орталығына айналған. Міне содан кейін Монреаль туынды сақтандырудың озық орталығы болды. Осылайша биржалар өз саласының мамандары және реттеушілер болды. So the exchanges became experts in their own sphere. And the regulators, so in Canada, we need... Канадада біз оларды реттеуді іс жүзінде үйлестіретін және Канададағы барлық капитал нарықтарын бақылайтын 13 реттеуші бар екенін білуіміз керек. Сондықтан олардың әрқайсысында біздің белгілі бір ережелеріміз бар. And they have a system of lead regulator, and they all oversee the capital markets. Олардың реттеу жүйесі бар және олардың барлығы капитал нарығын бақылайды. Сонымен Канадада өз саласында нарықтары өсіп және нарықтық модельдер өзгеру қабілеті болды. Осылайша Канадада да инновацияны орталықтандыру оңайырақ болды. Сондықтан бізде Канаданың инвестициялық индустриясын реттеу жүйесі бар. QARZHY бұл тәуелсіз экономикалық институт. Осылайша өзін өзі реттейтін ұйым және ол акциялар нарығын бақылауға жауап береді. IROC is an independent SRO. Канадада біз листингтік биржалар және балама сауда жүйелері бар екенін білуіміз керек. QARZHY бұл салаға жауапты болу себебі олардың орталықтандырылған дерек қоры бар. Сондықтан олар барлық нарықтық мәліметтер мен сауда-саттыққа ие және олар нарықтық бақылауды және Канададағы Монреаль биржасы туынды құралдар тұрғысынан мамандандырылған биржада orders and trades, and they do the market surveillance and the supervision of members in Canada, where the Montreal Exchange is a specialized exchange in terms of derivative instruments. Мүшелерді бақылауды жүзеге асыратын өзін-өзі реттейтін ұйым. Осылайша олардың нарықтағы қызметін бақылайтын бөлімшесі бар және мен оларды Астанадағы халықаралық биржамен салыстыра аламын. Олар өз ұйымдарының ішінде нарықтық бақылауды және мүшелік қадағалауды жүзеге асырады. Their market surveillance and member supervision inside their organization. Сонымен әрине ұқсастықтар, кейбір айырмашылықтар да бар. Бірақ менің ойымша нәтижеге жету және сәттілікке қол жеткізу үшін маңызды нәрсе бұл нарыққа бейімделу және әркімнің рөлі мен міндеттері нақты және де ойлары бір жерден шығу керек. Where there are more than one, it's important to actually harmonize and again communication. Үнемі үйлестіру және кері байланыс жасау өте маңызды. Мен әрқашан қарым-қатынасқа қайта ораламын, өйткені осы территориядағы ойыншылар бұл нарыққа не қажет екенін және оны халықаралық инвесторлар тартып, қауіпсіз ортаны не үшін керек екенін жақсы түсіну керек деп ойлаймын. Well, next question, who supervises and Келесі сұрақ, биржаны және оның қатысушыларын кім қадағалап бақылап отырады? Well, and that's a good question. So essentially the participants of the exchange, so the frontline monitoring. Жақсы сұрақ. Сонымен биржаға қатысушыларды алдыңғы қатарлы бақылау және қадағалау мен алдында айтқан RNC-дің міндеті. Make sure that all the participants Сондықтан барлық қатысушылар листингке де сауда-саттық ережелеріне де сәйкес келетіндігіне көз жеткізуі керек. Сонымен қатар олар өздерінің саясаттары мен процедураларына ие. Егер олар өз қатысушыларымен мәселелер туындаған жағдайда немесе олар сәйкес келмей, келіспеушілік болса, олардың қадағалау жүйесіндегі кейбір ескертулерді тудыратын сауда қызметімен байланысты мәселелер туындауы мүмкін. And the last question, how would you assess is the situation current in business, stock exchange? Соңғы сұрақ, сіздің қор биржасы қаржы қызметтерін және тағы басқа мәселелерін қалай бағалай аласыз? Жалпы жағдайы қалай? Again, from only being here for 2 months. But you know, Мен мұнда тек 2 ай болғаннан кейін көп нәрсе айта алмаймын. AFSA-дің капиталды нарықтардағы бөлімі іс жүзінде осы сұхбаттың барысында айтқанымдай реттеуші органның бөлігі болып табылады. Сонымен AFSA-де арнайы бөлімше және қаржылық тәртіп бөлімі бар.
Ал команда ретінде ішіндегі ұсынылатын барлық қаржы қызметтері Астана халықаралық қаржы орталығының алаңында көрсетіледі. So within the financial center, I think the regulatory framework is Қазіргі қаржы нормативтік база бүгінгі деңгейге сай болып келеді және де өсу үшін әлеуеті жеткілікті деп санаймын. Бұл қызмет түрін қадағалау және оны қайтадан қауіпсіз орта мен AFSA-ді құру бұл Астана қаржы орталығының 5 стратегиялық бағыттарына сәйкес келетін стратегиялық жоспарлар ретінде жасалатын көп жұмыстың бірі. We have finished, Miss Galant. Thank you. Осымен біз сұхбатымызды аяқтаймыз. Бізге уақыт бөлгеніңіз үшін көп рахмет және сізге бар жақсылықты тілеймін. Thank you very much. Сізге де көп рахмет, өте қуаныштымын. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламада біз қаржы нарықтарын реттеуді сөз еттік. Бұл тақырып аясында бізге Астана халықаралық қаржы орталығының капитал нарықтарын реттеу департаментінің директоры Наталья Галант сұрақтарымызға жауап берген болатын. Әзірге айтарымыз осы, жақсылықта жолығайық.